Облысымызда бұйылғы жылдың 9 ай ішінде алкоголь өнімдеріне қатысты 186 қылмыстық фактор келді. Олардың 116-сы ішімдікті 21 жасқа толмағандарға түнгі уақытта сатқан. Қазір уақытта аталмыш тәртіп бұзушылар әкімшілік жауапқа тартылды. Тәртіп сақшыларының назарына 21 жасқа толмаған адамдарға түнгі уақытта алкоголь өнімдерін сататын саудагерлер ілікті. Тек 42 айының өзінде облыс орталығында аталған заңдылықтарды сақтамаған 12 құқық бұзушы әкімшілік жауапқа тартылған. Мына 48 жастағы Петропавл қаласының тұрғыны спирттік ішімдікті өзінің үйінде сатқан. Пысықай ащы суды тұтынушыларына желім ыдыстарға құйып өткізіп келіпті. Ортақ тәртіпті елемеген тұлғаға 50 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. За 9 месяцев текущего года выявлено... Биылғы жылдың 9 ай ішінде алкоголь өнімдеріне қатысты 186 қылмыстық фактор келді. Олардың 116-сы ішімдікті 21 жасқа толмағандарға түнгі уақытта сатқан. Заң бұзушылар Қазақстан Республикасы Конституциясының 200-ші бабы бойынша әкімшілік жауапқа тартылды. Алдағы уақытта өңірімізде рейдтік шаралар жалғасады. Сондай-ақ рейд қала сыртындағы көлік бекеттерінде де жүргізілуде. Онда полицейлер қаламызға алкоголь өнімдерін кіргізетін жеңіл және ауыр жүк көліктерін тоқтатып тексеруде. Шара барысында заңсыз тасымал 2000-ден аса ішімдік шөлмектері тәркіленген. 42 айының өзінде құқық қорғаушылар 37 кәсіпкерді әкімшілік жауапқа тартқан. Олардың барлығы алкоголь өнімдерін заңсыз саудалап келген. Байболат Құлтанов, Ішкі істер департаменті баспасөз қызметі көмегімен әзірленді.